Sağ olunuz. Sağ olunuz. Тізетші, мұнда ұры жүр. Тез полиция шақыр. Толқын, не болды енді? Телефон алмай жатыр. Қызық. Абылайхан Мұхитұлы ешқашан кешікпейтін. Бірдеңе болып қалған шығар. Онда бүгін жұмыс болмайды ғой, ә? Былай болсын. Ешкім босансымасын. Жұмыс әдеттегіде жүру керек. Ешқандай демалыс жоқ. Дәурен, сен арамызда біреу ерекшелеп тағайындап қойып па еді? Бос әңгімені қойыңдар. Толқын, бәрін жазып отыр. Ал, кімнен бастаймыз? Қырымбаев, сен айт. Енді менің ісім әлі сотқа жеткен жоқ. Екі жақта мүмкін бір келісімге келетін шығар. Түсінікті. Толқын. Толқын. Жазып алдың ба? Келесі. Шыңғыс, көңілге үйін түсіп кетті ғой. Ұйқымның қанбағаны болмаса бәрі жақсы. Сонда сел кеткен ұйқымның қанбағанынан ба? Білмеймін, күйзеліске түсіп кеттім бе. Бәрінен шаршап кеттім. Шыңғыс, саған психологқа қаралу керек. Мен сөйлесіп келісіп қойдым. Бүгін сені 17-ші емханада күтеді. Барып кел. Ал, кім келесі? Алия, сенің ісің не болып жатыр? Іс үлескерлік құрылысқа қатысты. Комиссия ұзақ мерзімді құрылыстың мұрагерін бекітті. Жақсы, жақсы. Кім келесі? Түремұрат, сені кенседегі жұмыстар қызықтырмай ма? А, иә. Сенің көзің қаратан бала істерден басқа ештеңе көрмейтін сияқты. Дәурен, неге бұлай дейсін? Бірдеңе болып қалды ма? Бәрі дұрыс. Отбасылық жағдайлар ғой. Абылайхан Мұхитұлы, сіз жоқ кезде біз талқылауды өзіміз бастап кеттік. Иә, мен бәрін өзім жазып отырдым. Жақсы, жалғастыра беріңдер. Құрылыс компаниясының банкротқа ұшырағаны жайлы құжаттарды күтуіміз керек. Өйткені барлық есепшоттар туралы ақпарат әлі толық емес сияқты. Абылайхан Мұхитұлы, біз шұғыл түрде есепшоттардың рәсімделуін тоқтатуымыз керек. Ана Бекболатовтың әйелі есепшоттағы ақшаны өзінің керегіне жұмсағалы жүр. Шыңғыс, сен енді бұл іске араласпа. Біз қолымыздан келгенше көмектестік. Енді өздері шешсін. Өз отбасыларын жағдайын. Басеке, қалай өздері шешсін? Бекболатов комада жатыр. Әйелі не істеп жүргенін білмейді. Ал біздің клиентіміз Маржан емес, Бекболатовтың өзі. Енді маған не дейсің? Ол ешқандай шетелден дәргерлерді шақырмайды, оны кеше ғана білдім. Қаражатты кеуінің еміне жұмсаған жоқ. Себебі осындағы дәргерлердің өзі де жақсы ем беріп жатыр. Жақсы? Ары қарай емделе берсін. Сауығып кетсін деп тілейік. Болды, осы мен Бекболаттың атын айтушы болмамаған. Егер айтатын болсаң, сол аурухананың еденін барып жуасың. Сөз берем. Басеке, неге түсінбейсіз мені? Ал сен неге мені түсінбейсің? Түсінбейм, түсінгім де келмейді. Түсінбесе кет бұл жерден. Шыңғысқа не болған? Болды. Жиналыс бітті осымен. Сендер де барыңдар. Қаратор қаратанбаның кесірі бізге де тиіп кетті.
Жалғыз, бәрі дұрыс па? Мен саған психологқа қаралшы деп айтып едім ғой. Енді сен шықтың ба? Менің есім әлі орнында, бәрін өзім ақ шеше аламын. Болды. Шыңғыз. Төре Мұратов, сіңді саған әкеліп бергенім үшін маған ақша төлейтін боласың. Ұста. Клиентің қазір келеді. Шыңғыз, бұл клиентті мен ала салайын, ал сен психологқа барып кел. Мөлдір, сенің шұғыл шаруаларың бар емес пе? Сәлеметсіз бе? Қайырлы күн, кіріңіз. Отырыңыз, отырыңыз. Айта беріңіз. Қызымды құтқарыңызшы. Өтінеміз сізден. Жақсы, сабыр сақтаңыз. Қолдан келгенше көмектесеміз. Бірақ рет-ретімен не болған айтып беріңіз. Менің қызым ұры емес. Айгүлді айтам. Ол несие ала беріп, өзі де бешесінің қарызға батып кетті. Өзін полиция алып кетті. Кешеден бері камерада отыр. Балалары жылап қоймады. Арен көндіріп, мектепке алып бардым. Сонда несиелер үшін полиция алып кеткен бе? Жоқ. Ол дүкеннен ыдыс сұрламақшы болған. Өзі де соңғы кезде жүйкесі тозып жүр. Жақсы. Есіміңіз? Менің атым Шынар. Шынар апай. Мен қылмыстық істерді жүргізбеймін, ол полицияның жұмысы. Бұл қылмыстық іс емес. Сіз мені мұқият тыңдаңызшы. Сонда бәрін өзіңіз түсінесіз. Осылардың бәрі несиелердің кесірінен болып тұр, балам. Тұтынушылық несиелерді айтып тұрсыз. Иә. Сонда қарызы қанша сома? Қарызы? Білмейді кім. Айгүлдің өзі де білмейтін шығар. Қазір. Қазір күте тұрмыз. Қазір. Мәди, сәлем. Банктерінде Айгүл Өтемісова деген борышкер бар. Соның несиелік тарихын қарап берші. Өзің де сол полициядан келген сұранымен айналып шықсың ба? Қалай екен? Қанша? Жақсы, рахмет. Рахмет, түсіндім. Сіздің қызыңыздың мүлкі банкте кепілдікте тұр екен. Қарыздары да көп. Солай шығар. Не істерімді білмеймін. Көмектесіңізші маған, өтінемін. Жақсы, Шынар апай, сабыр сақтаңыз, көмектесем. Алдымен оны камерадан шығарып алуымыз керек. Рахмет. Бірге барамыз. Рахмет. Мен тек жылдан барып, балаларды мектептен алып келейін, жүрмін. Жақсы. Бірге барамыз. Рахмет саған, айналайын. Рахмет саған. Өткендегі қызық болды. Құжаттарының барлығын жоғалтып алған ғой. Қане ақшаларымды беріңдер. Сукастың уақыты жақын. Тағы неге жинап жүрсің? Туу қашан айтуға болады? Бастыққа сушиге ақша жинап жатырмыз. Ол оның сүйікті тағамы.
Болса не болып тұр? Мен де оны жақсы көрем. Сенің не жақсы көретінге шаруам жоқ. Ол бастық, бастықтың көңілін кейін көтеруіміз керек. Көрдің ғой қалай ашуланып келгенін? Мен де қазір қалтамда ақша жоқ. Картама жібер онда. Мөлдір, ұстай тұр. Бізге ақша бар ғой, бар. Не? Ем дәмдісіне тапсырыс бер. Сен не, кім қанша бергенін жазып жүрген жоқсың ба? Мынаны 2000 теңге бердім. Мөлдір екеуміздің атымыздан жазып қой. Қалай, 2000 теңге ме? Картаңа өзім жіберем. Асан, картама жібер. Сіз ше? Олар біздің арамызда? Олар біздің арамызда? Ақмақтар! Жібер мені! Жіберіңдер! Олар бізді жаулап алады! Жібер! Е, бастық! Болды болса, түнімен істаған жетер! Бүгін түн кезекке барам, ұйықтауым қажет! Олар біздің арамызда болмайды. Жіберші бізді. Жіберші! Жаулап алады бізді! Босар, болды! Босар! Жіберші бізді! Ей! Жіберші! Ей! Жіберші! Жібер! Мыналарды қабылдап ал. Ей, қазір камераға кірген жоқ, бұл сені шығарады. Кімді кім ұрлап көреді? Қой, тәнәш, тәнәш. Кетіспе, ақмақ. О, ханшайым. Қош келдіңіз. Қалыңыз қалай? Бұл жерде не істеп жүрсіз? Ей, ұлбаға, мен сенің қаншайым. Қашшы, жұмыс. Ортағыз, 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 ортағыз. Ей, ұлбаға, көппен, жаным шығарам. Жаным шығарам. Көппен. Қойдар, ә, біз де олдар. Оспан ұлашық. Құшты етіп сендерге, әй! Құшта бар болдым. Қолындар, алтындар мен. Сіз қайда болдыңызды, сізді сағындық қой. Анысым, енді үш қайда, үш қайшан кетпеңізші. Кетпеймін, кетпеймін еш қайда. Аналарым келді. Қызым ау. Апа. Жаным. Саған не болған? Не? Сен ұрды ма? Жақ. Байқұс қызым ау. Сізге қалай алғысымды айтарымды білмеймін. Жоқ, қажет жоқ. Қалай қолыңыздың келді? Енді тергеушіге барып, Айгүл ұры емес, оның ауруы бар деп айттым. Оны өздері де түсінген сияқты. Бірден дүкеннің директорына бардым. Ол да түсініп арызын қайтар болды. Бірақ Айгүл, жақын арада өтемін төлеу керек болды. Ей, Дидар қайда? Ол басқа тапсырысқа кетті. Бар осақ па? Балықтар неге аз? Қалай-қалай тұрайсыңдар? Апай, егер осылай шағымдана беретін болсаңыз, ет тапсырыс беруіңіз керек еді. Қазір жай ғана түскі астының ақшасына екі есе ілгері ол сұрап тұрсыз. Мен саған апай емеспін. Мынаның есі де бір түрлі ғой. Ендігде Дидар келетін болсын, түсінікті ме? Қойшы толқын жіберсаш, көрерді. Одан да өз жұмысымен айналсын.
Маған мына құжаттарды шұғыл түрде тіркеп, сотқа жіберу керек. Өте шұғыл түрде. Шыдамы таусылып кетті. Не болды? Мына Маржанға қанша хабарласам, телефонын алмайды. Оны не істейін деп ең? Енді дәрігерлерді шақырмайтын болса, онда ақшаны не үшін алғанын анықтауым керек қой. Шыңғыс, бері берші. Денеңді босты, уайымдама, бәрі жақсы болады. Терең демал. Психологқа барғың келмесе, тым болмаса мен жіберген сілтемелерді қараш. Ол жерде керемет медитациялар бар. Жаман ойдан арылуға көмектеседі. Ұйықтар алдында тыңдасаң, жүйкең ретке келеді. Мөлдір, жалынам қош. Не болды? Ақыры көңілін таба алмадың ба? Қайдағы одан бетер ашуланды. Маған айғалап бөлмеден қуып шықты. Мөлдір, суши жейсің бе? Жоқ, рахмет. Шыңғыс, сен жейсің бе? Асан! Асан! Тыңдап көрш. Не, мына жақта. Дұр. Болат. Болат, өтінем, тез етіп картама ақша жіберші. Өте қажет болып тұр. Үйге барғанда айтам. Жоқ, бізде ондай жоқ. Өте қажет болып тұр, айтып тұрмын ғой. Болат, өтінем, тез етіп жіберші. Болат! Болат! Тоқтай тұрыңыз, бәрін басынан бастап айтып беріңіз. Мен керемет жігітке тұрмысқа шықтым. Болат ауқатты отбасынан болғанымен, өз еңбекқор. Жаман ойлап қалмаңыз. Мен оны жақсы көрдім. Әрине қазірде жақсы көрем. Кейін балалы болғаннан кейін, сондай бақытты болдық. Жақындарыңа қалаған нәрсені алып беру қандай бақыт екенін білсеңіз ғой. Бірақ мен біртіндеп шектен шыға бастадым. Балаларға жаңа зат ала бергім келді. Үйге жаңа жиһаз, неше түрлі шамдар ала бердім. Болат? Жаным, ұмытып қалдың ба? Қазір. Рахмет, қымбаттым. Сен ештеңін аямайын ғой, жаным.
Маған мұсыра негінен жақсалған. Қонақ бөлмеге аспал шам керек. Маған қалай қарайсыз? Жақсы екен. Ала науші? Жүріңіз. Байқаңыздар, байқаңыздар. Рахмет жаным. Мұнда отыруға болмайды. Бұл өте қымбат жиһаз. Мен мұны сатып аламын. Бүгін тездетіп жеткізіп бересіздер ғой? Аналарды кіргізіңіз. Асықпаңыз. Айгүл, мынауың не? Жан, дүкендерде жаңа жылға қарсы керемет жеңілдіктер болып жатыр. Мұнда ешқашан болған емес. 70%-ға дейін, сенесің бе? Мына заттарды қазір дүкенге қайтар. Неге? Кейін мұндай бағаға ештеңе ала алмай қаламыз. Мен саған қазір бір нәрсе көрсетем. Керемет, иә? Тура біздің үйге арнайы жасалғандай. Қазақстанның әйгілі мүсіншісінің туындысы. Айтпақшы, бұл мүсінші әлемге әйгілі. Сенің осылай ақша шашқаның, міне менің мына жерімде тұр. Болат. Я мына жерге ем. Болатқа бұлай менің бостан босқа ақша шашқаным ұнамады. Сосын ол мүлде ақша беруді қойды. Мен өзімді қолда ұстауға тырыстым. Бірақ ол көпке бармады. Сөйтіп банкке барып, несе алам деп шештім. Енді қазір елдің бәрі несе алып өмір сүріп жүр емес пе? Енді керемет болды. Султан, балам келші. Нан киіп көрші. Онысым ойнағым кеп тұр. Қазір ойнайсың. Тамаша. Сабина, қызым келе ғой. Қызым,
Қараш, мен саған не алдым? Ой, тағдыма. Айгүл, қызым, сен тағы да жаңа да саяқ сатып алғансың ба? Сенде онсыз да бәрі бар ғой, қызым. Болат? Сен бүгін іссапарға кетушім едің? Айгүл, мен саған кететінді бір-екі күн бұрын айтқам. Иә, есімнен шығып кетті ғой. Бірақ сол үшін мен саған жаңа шабадан сатып алғам. Қазір алып келем. Міне, керемет, е? Тездетіп ішіне заттарды салайық. Ішінде костюмге арнайы қалташасы бар. Сен өзі сатып алудан басқа бірдеңе білесің көзі? Қызымай, қызымай. Болат ұзақ уақытқа сапарға кетті. Мен оған хабарластым. Ол қоңырауларыма жауап бермеді. Сосын несиені төлей алмай қалдым. Екінші несие алам деп шештім. Бірақ тұтынушылық несие алуға маған рұқсат бермеді. Сөйтіп, пәтерді кепілдікке қойдым. Күйеуіңіздің келісімісіз, е? Иә. Оның бизнесі болғандықтан пәтер менің атымына жазылған. Не бүлдіргенімді мен кейін түсіндім. Екінші несием де бітті. Бірінші несиемді өтеу үшін маған кішкене болса да ақша қалдыру керек еді. Ал менің ойымда тек қана жаңа зат сатып алу болды. Иә, оның несиелік көшірмелерден байқадым. Бірақ мынандай миллиондаған ақшаны осыншама тез уақыттың ішінде қалай жұмсадыңыз, соны түсінбеймін. Түсінбейтін несі бар? Атақты компанияның кілемінің өзі 10 миллионға дейін барады. Итальяндық ыдыс аяқ, танымал брендтің аяқ киімі, оның бәрі арзан емес. Сосын енді мен ақымақ емеспін ғой. Оны қойылған бағасына емес, жеңілдікпен алатынмын. Осының бәрі сізге не үшін керек болды? Отбасыңыз қасыңызда, балаларыңыз аман сау. Білмеймін. Мүмкін кішкентай кезімде өскенде қалаған нәрсемді сатып алам деп уәде бергенін шығар. Айгүл қызым, сен мен осында күт жарай ма? Мен дүкенге кірем де тез шығам. Мен де кіремші? Жоқ, мен тез келем. Апа, бүгін мен туған күнім ғой. Ойыншық алып беріңізші, қонжырақ. Айгүл жаным, сен мен түсінші. Бұл дүкенде ойыншық сатпайды. Сен мен осында күт жарай ма? Тез келем мен, е? Анам мені жалғыз өсірген соң,
біз өзімізге көп нәрсе ала алмайтынбыз. Кейін Болатқа тұрмысқа шықтым. Сосын кедейліктің не екенін ұмыттым. Сендерге қашан қайтуға болады? Өздеріне қалған бөтелкелерді жинап жүріңдер деп. Не? Еден жуушы апай тастамаңдар деді ме? Толқын, біз мұнда жұмыс істеп отырмыз. Мен ерігіп жүрген жоқпын, Шыңғыс. Несеңізді төлеуді қойдыңыз, сол үшін пәтеріңізді тартып алуы мүмкін. Соны түсінесіз бе? Егер осылай жалғаса берсе, банк міндетті түрде сізді сотқа береді. Ал ол қарызды өтеуге жылжымайтын мүлікті талап етеді. Сұмдығай, енді не істейм? Болат мен алған несиелер жайлы білмейді. Егер ол сотқа дейін жетсе, ол менімен ажырасып кетеді. Олай болса, несеңізді өтей бастауыңыз керек. Алған заттарыңызды сатып, несеңіздің бір бөлігін болса да төлеуіңіз керек. Жоқ, ол мүмкін емес. Мен кейін ондай бағалы заттарды еш жерден таппаймын. Жұмыстан шығар дейсіз бе? Жоқ, ол болмайды. Оған ешқандай себеп жоқ қой. Кімді жібересіз? Мейлі, қалағаныңызды жіберіңіз, мұнда бәрі дұрыс. Ал лицензияма не болады екен? Толқын. Төремұрат тез келсін маған. Сосын бағанағы сушилерін қайда? Әкелші. Асан! Қыздар, сушиге ақша жинап жатырмыз. Қайтадан? Я? Я, Абылайхан Мұхитұлы. Келе жатыр. Дәмханадан? Кімді айтасыз? Төремұрат, сені басты күтіп отыр. Айтпақша, жаңағы клиентіңнің сатылымы қашан болады? Айтпасаң айтпай-ақ қой, өзім ақ біліп алам. Я, Абылайхан Мұхитұлы, Төремұрат сізге бара жатыр. Кімнен ақша жинасам екен? Жанайдар Махамбетұлы. Төремұратов, кел. Отыр. Ал, не білдіргеніңді айт? Басеке, нені айтып тұрсыз? Клиенттердің жеке өміріне араласушы болма деп, қанша рет айтам мен саған. Олай болмайтын екеумізді жақсы білеміз ғой. Мен кімнің өміріне араласыппын сонда? Бекболаттың әйелін айтам. Сенің үстінен өте беделді кісілерге шағым айтып жатыр. Қалай, енді не болмақ? Не болмақ? Жұмыстан шығарам сені. Біздің кеңсемізге қауіп төніп тұр. Лицензиямыз тартып алмақша. Мүлдем жауап қоямыз дейді. Басеке, енді жайдан жай жұмыстан шығармайтын шығарсыз?
Сен өзіңнің сынақ мерзімінде жүргеніңді ұмытпа. Менің ескертулеріме құлақ аспаған соң, сынақтан өтпет деуіме әбден болады. Оның үстіне жұмыс уақытында дәмханаларда жүреді екенсің ғой. Бәсеке, тоқтыңыз, қайдағы дәмхананы айтып кеттіңіз? Бекболатованың мұнда қандай қатысы бар? Мен ол кісіге тек шоттарды білу үшін ғана хабарластым. Сен онымен әлі хабарласып жүрсің бе? Енді болды. Анық жұмыстан кеттің. Бар. Жақсы кетсем кетейін. Бірақ клиенттерінің ісін аяқтауға рұқсат беріңізші. Бармайсың бенді. Сіздің көріп тұрғаныңыз суда жаңа. Айгүл мұны қымбат дүкеннен сатып алған. Аласыз ба? Келгенім жаңа ғана. Әл көрейін. Мына көйлек қанша тұрады? 30-ға ұқсас көйлекті масс-маркет дүкенінен көрген сияқты едім. Онша қымбат тұрмаған? Масс-маркет. Одан да жайма базар десеңізші. Бұл дизайнердің авторлық жұмысы. Шағын ғана көлемде шығарылған. Бұл жеткен. Оған мән бермеңіз. Бүгін қызымның көңіл күйі болмай тұр. Қаласаңыз арзандатып береміз. Апа? Айгүл, керістік қой. Қай жерге кеп көрсен болады? Жүріңіз. Мұна сүреттердің бәрін аласып ба? Жоғалды біреуін ғады ма? Мен диванды сұрап тұрмын. Айгүл, мұна кісі диванды сұрап тұр. Диван сатылмайды. Неге сатылмайды? Хабарландырудан осы үйдің барлық заттар сатылады делінген. Бағасын айтыңыз. Айгүл. Жәрәді, әрине алыңыз. Кешіріңіз, мен бүгін өзімді жайсыз сезініп тұрмын. Ауыр күн болды. Қандай сүйкімді қонжықтар. Арзанға берсе бәрін сатып алайықшы. Жарайды. Бүгін сені алып кетейін десем, үйінде болмадыңыз ба? Сен бе, не үшін? Онда тұрған не бар? Мен өз қызымды алып келе алмайын ба жұмысқа? Мен қашынан бер сен қызым бола қалдым. Қара, мен саған гүл сыйладым ба? Сыйладым. Дәмханаға бардым ба? Апардым. Созай бермей, келесі деңгейге өтейік те. Деңгейге дейді? Бері қара, деңгеймен жүретін бұл саған ойын емес. Біз ойын ойнайтын бала емеспіз. Не болды? Абылайхан Мұхитұлы жаңа ғана хабарласты. Бәсе, жұмыста неге жоқ десем? Бастыққа бірдеңе болды ма? Дұрыстап түсіндірші толқын. Жоқ, мүмкін емес. Сен кеңсеге не болады? Мұрагер кім? Не деп кеттің, Дәурен?
Не дедім? Қандай жағдай болса да бәріне дайын болуымыз керек. Қайдағы мұрагерді айтып тұрсың? Абылайхан Мұхайтұлының жүрегі ұстап, бүгін ауруханаға түсіп қалыпты. Толқын, уайымдама. Бәрі жақсы болады. Терең демал. Бір, екі, үш демді шығар. Бір, екі, үш денең босты. Осының бәрі кеше көңіл күйінің болмағанынан қызымен аралары жақсы болмай жүр. Немересін алып, қызы кеше келу керек болған. Абылайхан Мұхайтұлы күтіп алуға барса, қызы кеше билетін өткізіп, келмейтін болыпты. Бастық қай ауруханаға түсті? Енді мына жерді кім басқарады? Әзірге белгісіз. Төремұратов, жиналысқа. Шұғыл болады. Ешкім ешқайда кетпейді. Таңертең клиенттерім бар екенін бастық біледі. Бастықтың өзі болмайды. Артық сөз болмасын. Жиналыс дедің бе? Болды. Анау қаратанбалы клиенттерің күте тұрсын. Түсінбедім, қалай бастық болмайды. Мөлдір не жатыр мұнда? Бастық ауруханаға түсіп қалды. Қазір хабарласып жатыр. Я мен кеңседемін. Я түсіндім. Хабар бергеніңізге рахмет. Сізден жағдайын біліп тұрсам бола ма? Рахмет. Бізден сәлем айтыңыз. Ауруханадан ғой. Бастықтың жағдайы бір қалыпты дейді. Бірақ бізге кеңседегі жұмыстарын атқара берсін депті. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз. Сәлеметсіз бе? Кешірім сұраймын. Жол жөнекей несиені төлеймін деп банкке кіріп ем, кешігіп қалдым. Ештеңе етпейді. Бұл да бір жақсы жаңалық болды. Онда кабинетіме барып, сіздің екі несиеңізді қалай оңтайландыруға болатынын ақылдасайық. Жақсы. Сіз бе? Мерекеге киетін көйлекті кеңсеге киіп алыпсыз ғой. Бізде қатып қалған киім үлгісі жоқ. Алқаңызды да сатпайсыз ба? Толқын ұялсаңыз. Айгүл, жүріңіз. Төремұратов, жиналысқа. Бастықты естідің бе? Күнделікті жұмыстарын істей беріңдер деді. Толқын, тыңдашы. Абылайхан Мұхайтұлы хабарласып жатса, оның орнына мен жауапты болуға дайынмын деп айтты, иә? Рахмет. Қандай күйге жеткенімді камераға түскенде бірақ білдім. Болат іссапардан келем дегенше бәрін реттеп, өз қалпына келтіргім келді. Бірақ екі несием. Бәрі соншалықты жаман емес. Заттарыңызды сатқаннан кейін несиенің бір бөлігін төлеп қоясыз. Ендігі тапсырма, екі несиеңізді біріктіріп, қайта қаржыландыру керек. Бірақ осы мәселені күйеуіңізге айтуға тура келеді. Жоқ. Онсыз да арамыз жаман болып жүр. Мен одан да тағы бір затымды сатайын. Бәріне өзім кінәлімін. Жарайды, қатты өзіңізді жазғыра бермеңіз. Шапагализм деген ол сатып алуға тәуелділік қой. Айгүл, соңғы кездері өзіңізге келіп, өзгеріп жүргеніңізді білем, бірақ сонда да психологқа қаралғаныңыз дұрыс болады. Сатылымды онлайнға шығарып қойғам. Міне алғашқы нәтижесі. Бұл ерекше жасалынған ыдысты біреу сатып алмақшы. Керемет емес пе? Шын айтсам, бұндай заттарды қатты түсіне бермеймін. Көрсең бола ма? Иә. Мен мұны сатып алатын кезде суретке түсіріп алғам. Мынау Маржан дидар қызы мен Олжас Мамырбаев емес пе? Достар, мен кеше зергерлік дүкенінің
жанынан өт бара жатып, еш нәрсе сатып алған жоқты. Сандыға жарайсың. Біз сен мақтан тұтамыз. Ал, Динара жан, енді сенің кезегің. Мен